Облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті халық заңгері акциясын өткізді. Шарада әр саланың мамандары 70-ке тарта тұрғынға туындаған мәселелер бойынша кеңес беріп, құқықтық көмек көрсетті. Қала тұрғыны Мира Пазлова көптен бері аймақтың бас дәрігерімен жолыға алмай жүр. Айтуынша, қызы 2-ші топ мүгедегі. Оның ем-домына қажетті дәрі-дәрмек мемлекет есебінен қаржыландырылмайтын көрінеді. Осы мәселемен басқармаға бірнеше рет барған, алайда жауаптылармен жүздесе алмапты. Денсаулық сақтау басқарма басшысы Олжас мырзаға келгем. Қызымның денсаулығына байланысты облыстық бюджеттен тегін дәрі алу шеше алмай жүрген мәселем. Халыққа керек, әрине бетпе-бет жүздесіп, мұң-мұқтажымызды айтып. Ал еңбек ардагері Искендір Әбдіраманов заңгер кеңесін алуға келген. Өйткені танысынан көптен бері қарызын қайтара алмай жүр екен. Сот қаулысы шыққанымен қарсы тарап оны орындауға асығар емес дейді ардагер. Халықпен кездесетін мүмкіндікті пайдаланып келіп, соған өзіме қажетті жұмыстарды жолығып айттым. Көбінесе барғанда мекемеге, мысалы, мекеменің басшысы орында болмай қалады, жұмыста болады. Болмаса кездесуге мүмкіндік болмайды. Мына енді барлық басшылардың бәрі келіп отыр. Бұл енді халыққа өте керек нәрсе. Елге қажетті осынау акцияны облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті ұйымдастырып отыр. Шараға басқарма басшылары, құқық қорғау органының өкілдері, жеке нотариустар, адвокаттар мен заңгерлер қатысып, көпшілікке кеңес берді. Бұл шара ұйымдастырылып жатқан азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауға бағытталған. Көбінесе тұрғындардың бізге департаментке жүгінетін сұрақтарының ішінде оны бизнес жүргізуде, мысалы, оның ішінде жер телімдерін жалға алу да сол кезде тап болатын әртүрлі әкімшілік кедергілер жөнінде шағымданады. Мемлекеттегі болып жатқан құқықтық көптеген заңдардың өзгеруіне де байланысты сұрақтар туындап жатыр. Әлеуметтік кодекс қабылданып жатыр. Ертең мынау тағы да жаңағы алқабилер институты дамып жатыр. Сол сияқты мысалы көптеген мәселелер бар ғой. Халықтың бірі құлағына жетеді, бірі құлағына жетпейді. Байқап отырмыз, келіп сұрақ қойып жатқан тұрғындардың әлде де өздерінің заңдық көмекке мұқтаж екендігі бар. Құқықтық көмек алуға келгендердің көбісі денсаулық сақтау, жер және әлеуметтік салаға қатысты сауалдарын қойды. Енді бұл акция әр 6 ай сайын өткізіліп тұрмақ. Қозы көрпеш Асыраулы, Талғат Әлменов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.